Жеке сот орындаушыларының палата үшін талас қыза түсті. Өзін осы ұйымның заңды төрағасымын деген Құлахмет Бекетов бүгін алғашқы съезде өткізіп үлгерді. Ал палатаның тағы бір төрағасы Ирак Елекеев болса, сотқа жүгініп, жеңіп шықтық деп отыр. Президент шешіп өзі сайлаған сияқты бүгінгінде. Бірақ сіз білесіз сотын шешімі бойынша оны заңсыз деп тапты. Соған байланысты бүгінгінде осы палаттың төрағасы мен бүгінгінде 10-шы қазанға дейін. 10-шы қазанда Елекеев Мырзаның пайдасына шешілген бірінші сот шешіміне қатысты апелляциялық қарау болады екен. Алайда осыған қарамастан бүгін Астанада жеке сот орындаушыларының съезі өтті. Өзекті мәселелер талқыланып, палатаның қаржылық есебі де тыңдалды. Ұйымның жеке бюджеті миллиард теңгеден асады екен. Осыншама қыруар қаржы мақсатсыз жұмсалғандықтан соны реттеймін деген палатаның тағы бір төрағасы Құлахмет Бекетов ешкіммен таласып жүргенім жоқ деді. Мен заңды түрде тағайындалған төрағамын. Тағайындалған ба, сайланған ба? Президиум мүшелерімен сайланып, осы жерде бекітілген төрағамын. Менің бірінші міндетім жеке сот орындаушылардың мүддесін қорғау. Ал ары қарай соттар болып жатқан мәселелерді енді ол кісілердің өзіңіздің интервьюларын мен обсуждать еткім келмейді.